30 қарашада мәжіліс депутаттары масс-медиа туралы даулы заң жобасын бірінші оқылымда мақылдады. Осыған дейін сөз бостандығын қорғау ұйымдары мен тәуелсіз журналистер заң жобасы осы күйінде қабылданса, елде сөз бостандығы шектелет деп қауіптенген. Депутаттар құжатты белсене сынағанымен ешкім қарсы дауыс бермеді. Заң жобасы қалай талқыланды? Баяндап берейін. Журналистерге жасалған бұл шабуылдардан кейін ешкім жазаланбады. Тілшілер жұмысына кедергі келтіргендер бұған дейін де көп болғанымен, журналистерді қорғайтын арнайы бап бойынша жауапқа тартылғандар жоқ. 30 қарашада мәжіліс масс-медиа туралы заң жобасын алғашқы оқылымда қарағанда депутат осы жазасыз қалған шабуылдар мәселесін көтерді. Қоқанлық жасаған, шабуыл жасағаннан кейін ешкім жауапкершілікке тартылған жоқ. Жаңағы ең қызығы бұл жерде 30-ға жуық провокация жасалыпты журналистерге. Бірде бір қылмыскер қылмыстық жауапкершілікке бас бостандығынан айыру жазасына тартылған жоқ. Бір ғана мысал, Петропавлда осы жақын арада қаңтарда 18 жылда бірінші рет бұл қылмыстық бап жұмыс істепті. Журналистердің телефондарын тартып алады, жаңағы несін неғылады, камераларын бұзып тастайды. Азаттық радиосының журналистері де бұған дейін бірнеше рет шабуылға ұшырап, полицияға арыз жазған. Бірақ айға жылға жалғасқан тергеуден нәтиже шықпай, хабар тарату кезінде жасалған кедергілер жазасыз қалды. Прокурор тілшілерге кедергі келтіргендердің жазаланбауына журналистердің өзін кінәлай сөйледі. 158 бапты қылмыстық кодексте әрине қалдырған әбден дұрыс болынша оны жұмыс істеген бар, оны жұмыс істеп жатыр. Дегенмен де бұл баптың қозғалуы тікелей арыз шағым түсуіне байланысты. Арыз шағым түспейтін болса 158 бап қозғалмайды. Сол себепті бұл жерде егер арыз шағымның және уақытында сапалы түскен сайын қылмыстық істің қозғалуы да сапалы қозғалып келеді. Қазір пока 21 қылмыстық статистика көрсетті. Журналистерді қорғайтын баптың жұмыс істемейтініне ақпарат министрі Аида Балаева да келісті. Бірақ өзі таныстыруға келген масс-медиа туралы заң жобасында бұл мәселе қарастырылмаған. Екінші оқылымға дейін ескереміз деді. Министр Балаева масс-медиа туралы заң жобасы сөз еркіндігін қатаң сақтай отырып жазылған деді. Қабылданған соң бұл заң Қазақстандағы бақ жұмысын реттейтін негізгі құжатқа айналмақ. Балаеваның сөзінше заң жобасына талқы кезінде 200-ден аса өзгеріс енгізілген, бірақ баспасөз картасы туралы даулы норма алынбаған. Жоба күшіне енсе журналистердің мәртебесі осы баспасөз картасымен расталады. Бұл құжатты министрлік жанындағы комиссия үлестіреді. Сөз еркіндігін қорғау ұйымдары бұл цензура құралы ретінде пайдаланылуы мүмкін деп алып тастауды талап еткен. Мәжіліс талқысында баспасөз картасына Аманат партиясының депутаттары да қарсылық білдірді. Баспасөз картасына қатысты наразылықтарын ашық айтып отыр. Журналистердің пікірінше бұл норма журналистерді алалауға, бөлуге алып келу ықтимал. Журналистердің арасында теңсіздік тудырып, құқықтарын шектеуі мүмкін. Қоғамдық палатының мүшелері де пресс-карда журналистің еркіндігі мен ақпарат алу мүмкіндігін шектеуге бағытталған норма деп отыр. Біз Аманат фракциясы бұл нормаға үзілді-кесілді қарсымыз. Осы нормаға салалық министр ретінде көзқарасыңыз қандай? Өзіңіз айтып отырсыз, осы заң жобасының ең қызу талқыға түсіп, жаңағы депутаттық корпусты да журналистік қауымдастықтыға екіге бөліп отырған норма болғандықтан, біз оны құрметті Айдос Әмірұлы екінші оқылымға дейін тағы да жан-жақты қарап, бір ортақ мәмілеге келсек болады. Біз енді бұл жерде мәселен жоқ, ана белден басып, тек қана өзіміздің нормамызды енгіземіз деген. Ең бастысы ол заң жобасы, жалпы заң мынау журналистердің мүддесіне, журналистердің статусын арттыруға бағытталған, сондықтан біз бірге қарайық оны. Дүниежүзілік баспасөз еркіндігі индексінде биыл Қазақстан 12 сат төмендеп 134-ші орынға тұрақталған. Шекарасыз тілшілер ұйымының есебінде Қазақстанда үкімет ақпарат кеңістігін бақылауда ұстағысы келеді. Ақпарат министрлігі баспасөзді бақылайтын орган қызметін атқарады деп жазған. Қазақстан билігі
ақпараттық тапсырыс аясында мемлекеттік және жекеменшік басылымдарға бюджеттен жыл сайын миллиардтаған теңге қаржы бөледі. Мемлекеттен тендер алған басылымға биліктің ықпалы күшейеді. Біз мемлекетпен үкімет деген ұғымды шатастырып алған сияқтымыз. Бұл үкіметтің тапсырмасы емес, бұл мемлекеттік тапсырыс. Бірақ біздегі ақпарат құралдары шын айту керек. Әлгінге дейін үкімет еш сынауға болмайды, олардың айтқаны ғана істеу керек деген қағидадан аса алмай келе жатыр. Мына президент айтқан олигополия, жемқорлыққа қатысты терең зерттеу материалын жасауға мына Хабар Қазақстанның журналистерінің сауат жетпейді емес, жетеді. Бірақ мойындау керек, цензура бар. Министр Балаева бұл сұраққа ақпарат құралдарын қаржыландыру жүйесін өзгертіп жатырмыз деп жауап берді. Масс-медиа туралы заң жобасы бойынша бұдан былай басылымдар тендермен емес, грант арқылы қаржыландыру тәртібіне көшеді. Бірақ бұл өзгеріс цензураның тыйылуына қалай әсер ететінін министр түсіндірген жоқ. Қазақстанда көрнеу жалған ақпарат таратқандарға қылмыстық жаза қарастырылған. Бұл баппен тәуелсіз журналистер жиі жауапқа тартылды. Биыл әкімшілік кодекске жалған ақпарат орналастыру, тарату деген бап та енгізілді. Құқық қорғаушылар мұны жұмсақ цензура құралы деп атаған. Кейбір депутат журналистерге жазаны осы заң арқылы одан әрі күшейтуді сұрады. Министр оларды қолдады. Негатив көп жазды, әлеуметтік желілерде. Мынау қаралау, жамандау, мұны жүргізіліп жатқан дұрыс саясатты бұрмалау, халықты арандату бір-біріне. Осындайларға қатты шара қолдану керек. Жалған, шындыққа сәйкес келмейтін деректерді жариялаған, азаматтардың ар-ұждандарына нұқсан келтірген тұлғаларға осы заңда жазаны қатайтып, қайталанса қылмыстық жаза тағайындауға қалай қарайсыз? Иә, не жоқ деп жауап берсеңіз. Мен құптаймын. Бірнеше депутат құжаттың кейбір тұсын мен заң жобасына ешқайсысы қарсы дауыс бермеді. Құқықтық медиа орталығы заңгері Гүлмира Біржанова заң айналасына талқы көп болғанымен, онда баспасөз картасынан басқа жаңалық жоқ дейді. Ол заң жобасын жазған жұмыс тобына кірген, бірақ тәуелсіз сарапшылардың сыны мен ұсынысы еленбегенін айтады. Я удивляюсь, что они до сих пор есть. Я не пойму, кто им должен сказать. Не знаю, президент должен сказать для того, чтобы этих пресс-карт не было. Да, я понимаю, почему они есть в этом законопроекте. Если министерство убирает из законопроекта норму, связанную с пресс-картами, тогда ничего нового в этом законе не остается. Возможно, поэтому вот такое да, объяснение, что они уцепились за эти пресс-карты. Другого объяснения я найти не могу. Үкімет масс-медиа туралы заң жобасын жазуда Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың былтыр қандығаңтар оқиғасынан кейін оқыған жолдауынан соң қол қалды. Жолдауда Тоқаев тәуелсіз, әрі жауапкершілігі жоғары бұқаралық ақпарат құралы болмаса, қоғамды демократияландыру мүмкін емес екенін айтып, азаматтық қоғамды дамыту үшін бақ туралы заңды қайта қарауды тапсырған. Былтыр 1990-нан бері үкімет масс-медиа туралы заң жобасын әзірлеп, биыл мамырдың аяғында мәжіліске жіберген. Жоспар бойынша заң жобасы биыл 1990-ға дейін дайын болу керек.